жас келгеннен кейін жүрек дейді, жаман ауыздан сөз шықса, содан жүрегіңе тиеді. Бұрын біздің бабаларымыз орысша сөйлесең айтатын, ауызың таза емес, бар шайып келен дейді. Міне, керемет. Тамаққа отырғызбайтын. Жуынып, сосын одан кейін бір жерде сөйле. Қазір енді өзіңіз білесіз ғой. Оны ар жағын немен айта беремін. Сондықтан енді бізде де кінәлі бар. Жаңағыдай бұл қала, арман қала жан жақтан жиналған қазақпыз. Жаңағыдай көрсе. Әр-бәріміз түсті. Біреуге менің орта жүздегі бірдеңемді айтсам ұнамайды, біреуге ұнамайды, білесіз ғой бізде. Енді сондықтан көбі сен тиме мен тиме жүреміз осылай. Солай жүреміз бе? Әдемі болып. Әдемі киініп алып бектіп бәріміз. Деп жүреміз. Дұрыс айтасыз. Енді мен сізге бір нәрсе айтсам, сіз енді тілді айтып жатсыз жақсы. Енді осы жерде сіз ұлттық киімді киіп жүре аласыз ба? Ұлттық киімді күнделікті. Күнделікті киер едім. Ол жаңа жеңіл болса, өзім ұнап сәнді болса. Ал енді жаңа өлеңнің өзіндегі бір неде айтады. Национальный киін барымды киіп бересің, басыңа бөрік, ол ауыр, өзің шапан теріп, жоқ шапан кей деді. Ал енді жаңағы қазір әдемі неше түрлі шығып жатыр, жеңіл болса неге көшеде мен сонымен әдемімен оны сөйлеймін. Ол жағынан мен қарсы емеспін. Қазір бізді қазақтың киімі қарап отсақ ең әдемі киімдер екен. Басқаны айтамыз, корей деймін, алау деймін, орыс. Жаңа қарап отсам біздің деген арнамен сөйлеп тұр, сен кім екеніңді айтады киім үстінде. Енді мына жерде жаңағы айтып тұрсыз ғой, ауыр ыстық деп. Ата бабаларымыз қысы жаз бір киімі жүрген ғой, томмен. Мен өз атамды көрдім бір, енді әжем тұрмысқа шыққан, сол атада томмен жүретінді. Өз тесті тесік болса да жазда да. Солар қалай жүрген, не себепті олар сол қалың киінген? Ол міне Өзбекстанда шапанмен 40 градуста ыстықта тақиясын шешпейді, анасы шешпейді. Іші ыстық шай ішеді. Біз наоборот суық шай ішеміз. Көрдіңіз бе? Біздің де ата бабамыз үйренген, бізде де бұрын ыстық болған 45-50 градусқа дейін жазда. Міне қазір май болды, әлі ыстық тұр. Өз уақыты болатын. Күзі күздей, жазы жаздай, қысы қазір бәрі бүйтіп кетті. Сонда сол анау ыстық өтпеу үшін жаңағы шапанмен жүрдік. Қыста білесіз, тері шалбармен жүрдік. Оның ішінде не болғанын айтпай ақ қояйын. Оның бәрі пайдалы болған біздің. Білесіз бе? Қазір жоқ қой олар. Жоқ. Базарда 25 мың қазір сатып алайын десең, оның өзі қойныңа кіргісі келмейді. Маған айтады, сен таза емессің дейді. Неге деймін? Сен қаның таза емес дейді. Жейтінің кармабой, морков российский, өзбекті химиялаған алмасы, негірдің бананы әбезен жейтін, Қытайдың неше түрлі, сонда сен қаның таза емес дейді. Сосын барыпты да көршім бар, ауылдан келіше келген, мен жерімде тұр. Осы таза дейді. Бұл кім дедім? Ал неге таза десем, айтайын деді. Нағыз таза дейді. Неден дейді? Қатыны бар дейді. Жегені қазы, қарта, қаймақ, құрдақ, қымыз, сүт, саумал, сұма, мәлі таза. Сен қан таза емес, сондықтан мен сені емдеп, көмектесілмейін деп, сонымен 25 мың кетіп қап жылап отырмын. Ол кісі кім? Қайда? Ол кісі. Айта бересіз бе? Түсіндіңіз ба не екен? Түсіндім ғой, енді бит қой. Міне тамаша. Гобит деген. Мен айтамын, гобит деп. Бұл дүниеде қазақтан басқа сөз шыққан жоқ па мына ауырға? Нағыз ит деп. Ковид. Ковид. Содан мен ойландым да, әй, менің битім қайда? Нағыз емде. Мен оны ойламаппын, дұрысы. Көрдіңіз бе? Сондай мен кейбір кезде ойыма келеді де, соны жаңа ойлап сашин етіп отырмын ғой. Қал десең бітіп қала салады ғой, қал. Иә, дұрыс айтасыз. Соның бәрі өмірден алған. Дұрыс қой, енді бұл жерде жаңа айтып отырсыз ғой, қайт кеменде кәрілер бұрынғы енді ертең бір неде көрсетіп отыр ғой, баласы келіні атасын кәрілер үйіне апарып тастады дейді. Сонда ит аяқтан жасап бір әңгіме болды ғой, бала кезімде оқығанбыз. Сосын кейін бала немересі өз әкесіне, енді туған әкесіне, енді немересі көрді ғой атасын қалай істеді баласы. Соған ит аяқ істеп жатқанда, балам не істеп жатсың, ертең сен қартаясың ғой, сонда осы ит аяқпен тамақ беремін деген. Енді осы қазір, осы енді қалай өзгертуге болады жалпы осыны? Соның бәрін көрдіңіз бе? Мынау сотка деген неше түрлі пропаганда болды.
Балалар газ не көрмейт. Қорқпайт, өлімнен де қорқпайт, өлтіруден де қорқпайт. Құлақтарын бәрі анау бір тәртіп болу керек қой. Асотқада керегін оқы, ана қазір күн бойы мінен деп ала. Ана әкесінде немерен газ керек қылмайды. Немерен құлағын ананы көрсесің. Сондықтан енді бұнда да кішкен тәртіп болу керек бізде. Көрдіңіз бе? Соның бәрін неге эфирге шығарып айтқызады? Bir adam айтқан затты апарып қанша адамдардың жүрегіне тигізіп реніш деді. Біреу отырады дейді, бір деңгені көкейт қазір енді. Кеше бір айтты, Қытай кіріп кетті деп, жүрегімізді ауырды. Соны неге жаздырады дейді. Үйтіп атырып, үйтіп атырып. Қазір адамның бәрі үйде отырған қайдан біледі? Соның бәрі жүректі ауыртады ғой. Болашақ, балашақты ойлаймыз. Болашағымыз балаларды ойлаймыз. Біз ғана ойлаймыз. Басқа шетелді ешкімді ойлап жатқан жоқ, бізді қазақты. Біз сол үлкендерді ойлаймыз, қолымыздан келеткен. Солар солай болсын деп. Ал енді сол көрген балаларың қазір ренжімесін, робот. Иә, робот. Дұрыс па? Дұрыс. Қазір автомат көтерілмейді. Ананы атуға қолы да жоқ. Әскер бар дейді. Дым да жоқ бізде. Жақсы, енді осы мынау әйел адамдардың қазір киімдеріне байланысты айтайықшы. Қазір осында отырған келген кісілердің екінің бірі шалбар. Көздерін бояған, мыстан кемір бабайошка сияқты. Сол осы аналарымыз бұзылғасын, осындай жастар осындай болып жатыр ма деп ойлаймын. Сіз ер азаматтарсыз ғой, енді қай уақытта болсын жауда жүргенсіздер. Бұл да бұл жерде ананың рөлі үлкен бе деймін. Қалай ойлайсыз? Бұл сұрағыңыз жаңағы бір сұрадыңыз ғой маған. Осы біз кінәліміз бе деп. Енді еркекте кінәлі ғой, әйелдер кінәлі көбіне. Қазір көп әйел бағылады. Неге емдесе киет дейді. Еркек айта алмайды дейді, мынаны таста ұят дейді. Қорқады, содан қорқамын. Қазір киіп алады, тыр дейді. Ән жері өзі қарауға шошисың. Алды қайда, арты қайда екенін білмейсің, әл бұрын айтқандай. Соның бәрі болашаққа тәрбие емес. Не керек? Бұрын ауылда біреу ерінің краскалесі красавица деген ат қойғанбыз бір ақ адамға. Қазір енді жарайды краскаленсін. Сіздің айтқан особенно бізге анау киім жараспайды ғой. Өзіне жарасып тұрса кисін. Енді мынандай қарымен мынандай анау тыр дейді ананы киіп алғанда бар ғой енді. Оның үстіне өсіреді. Енді соның бәрі жүрегімізде айтып көрсең біреудің әйеліне. Оны тағы енді бұл жерде сіздер кінәлі болып тұрсыздар, сіздер бос болып тұрсыздар ғой. Бос емес, енді амандық болса қолымызға бишік береді деп жатыр. Екі тартамыз ғой, болды сосын. Сосын енді біз де өтірікті қоямыз. Олар да жаңа дұрыс жүретін шығар, онсыз болмайды. Тегін емес. Ертеде қазір айтады ғой бала, ол бәрімізді тәрбиеледі, көрдік. Бишікті де ол тәрбие екен ғой. Ол жарақаттандырмайды, сезінсін дейді. Ана кішкенде ауырғанда, қазір ауырсаң ойбайлаймыз ғой бәріміз. Күні түні ана жерім ауырды, қазір звонок болса да бәрі ауыр. Ауыздан ауырғанда үндемейсің, зато уже тәрбие береді. Бишік деген не, мен түсінбедім ол жерді. Қамшы. А, қамшыны айтасыз ба? Иә, дұрыс айтасыз. Бишік дейді, қамшы. Иә. Мен қорқып кеттім, сіз бишік дегенсіз, біраз укол істеп сосын ауыртпай ма деп. Жоқ, ол укол басқа, оны сосын айтамын. Жақсы, енді біз әртүрлі әңгіме қозғап жатырмыз ғой, бірақ енді бұл жерде жаңағы мынау кішігірім, енді мен ойламаған жерде деп қалдым ғой. Мына жерде үлкен ақсақалдар отыр. Енді біз әже отырмыз, анау жас балалар, қыз балалар қысқа киіп, секіріп, секеңдеп қайта-қайта сол бір түрлі жараспайды. Ол жағы кішкене енді мынау осы елдің басқарушысына байланысты ғой. Айту керек, ей мынау үлкен аналар отыр, ана қысқа бүйтіп бим жай өзіңмен билесің жаңағы қама жайда. Қазақша биде болған жоқ мысалы. Енді соны енді көп оны мен де көріп отырмын. Ешкімді қазір анау мынау деп айтуға болмайды. Енді ойлаймын, ептеп болашақта келеді. Бірақ жаңағыдай критически айту біздікі міндет. Ол сенікі жаман деп отыр, тәуе балалар келгені қойды. Кейбір жерде балалар жоқ, ылғи өзіміз айтамыз, шаршап кетесің. Ана балаларды көргенде жүрегің көтеріліп. Енді жаңа бір несі ғана да, енді мен де көрдім, былай билеген кезде, алмаған кезде, енді ол бізге енді сонда біреуміздің дегеніміз жоқ.
ana administrator мәз бәрі ура-ура ар жағында дыра дейді. Сыйлық берді. Бұлар қолпаштап, әрі қарай осылай істеңдер деген сияқты бір не берендім. Енді қонақ аз келеді, ұялып келеді. Енді аз отырады, көпсін айт дейді ғой. Келгенше қонақ ұялады, келгесін есі ұялады деген осы қазақтың әр сөзі бір. Сіздікі дұрыс түсініп отырмын. Енді біз қолпаштап енді бала бөгенген ұмытып кеттік, өйткені неге? Көретініміз сол. Күні бойы сотка, кинода бәрі ылғи қол жалаңа шүрген, уже көз үйреніп кетті. Енді бұл жерде мен сізге бір нені айтып кетейін, сіз білете шығарсыз. Мынау адамдар неге біз осылай мәңгүрттеніп кеттік, әсіресе жалпы әйел болсын, еркек болсын, не себепті? Не себепті мәңгүрттеніп кеттік? Бұл кезінде бір қандай бір ел болған, мынау қойдың қарнын ба басына кигізіп мәңгүрт қылған адамды. Қазақта. Солай. Енді қазір не себепті мәңгүрт болып жатырмыз? Бұл пропаганда. Миға құйды. Үйтпеңдер, бүйтіп отырмыз. Үкімет өтірік айтты, нандық. Үйтіп отырмыз, бүйтіп қазір шығып жатыр ғой деймін. Соған сеніп өздері одың кенелгі үкімет тараған кезде жұмыс жоқ, ауылдың бәрі жабылды. Өзі бәрі еш шығып бүйтіп отырған бір үйдегі 10 баласы мен жұмыс жоқ ауылында бәрі жан жаққа қаңып кетті. Сол кезде өзі елім жұртым емес, өзінің туған жері бәрі қалды. Қазір бәрі тастап кеттік қой бәріміз. Бар жерге барып кішкене жұмыс істеп есімді жинап келген кезде мынау Астана келдің, керемет столицада тұрып жатсың дейді. Ал енді қарап отырсаң жаңа туған жеріне қай қазақтың жетеді. Нью-Йорк болмақ түгіл анау мекен өзін айтамын, ол өзінікі. Сен туған жеріңе жетпейді, мен айтамын, сол туған жеріңе әкешің бар, Құран оқысаң сол бата. Мен қазір кейбір кезде айтып жүрмін, мынау әкем үлкен молла болған, шешем қожаның қызы көрік білдік болған, соныкі ма? Кейбір кезде айтамын, әй осы біз деймін дұрыс, мекеге бар енді біреу барып кеп төрт рет болды мені қажы деп айтады, оны мен білемін кеше қандай болған азамат біздің ауылда. Соны ішімнен ойлаймын дегенді айта алмайсың, бірақ айтамын, алладан кейін сиынатын бізде кім? Ата анаң. Ол дүниеге әкелмесе сен алланы да мұсылманды да пайғамбар мұхаммедті білмейсің. Сондықтан ұмытпаңдар, алладан кейін ана басқаларын жоғары қойма, бірақ ол әр уақыт адам билер. Бірінші сиынатын ата анаң алладан. Сол ата аналар жеткізген. Кәрілер үйінде жатыр ғой. Ал енді заман, ойлаңыз. Мен айтамын, ана жаққа ананы барып, қазір осы көбейіп кетті. Бұрынғы аталарымыз билерді шұқылап, ана барып, мен оқысын, чирікшіренді керек жоқ. Әкең басына баршы, қыстағына барып. Көзің көрді ғой, өзің қойды. Ал кеше ғана қандай заман болды, мен ұмытпа деймін 2 жыл. Тәубе дейміз, оған қазақ бәрін тәубе мені. Қазір көзіммен апарып, қойып, жаңа құрғанын, жаңа қырқын. 2 жыл ұмытып кетті. Білесің бе, целлофанмен кімді қойып жатқанын білген жоқ. Сенің әкең бе, балаң ба, чөтті өзің айт. Орысшылап кеттім. Кейбір адамдар бар, қазір айтпайды, ішінен көріп отырмын, жүрегі ауырады. Әй, мен өзім кеше әкем ме, балам. Бәрі оралды. Оны мен жасырады. Иә, бұл жерде топырақ салынмады қой. Бұл жерде былай бір осы елге көшіп келгенде 97 көшіп келдім осы Астана маңайына. Осы Ақмола облысынан теңізге Степногор жақтықпын. Сол жақтан Минский ауылынан бір әккүлдікмін. Сонда мына бір кісі айтты, қазір дейді мынау кез келеді адамдар өлген кісінге қызыға қарайды, оларды құрметтеп қойды, шығарып салды ауыл болып, мынау живые будут завидовать мертвым деп сондай бір сөз естігем. Сол уақыт болды ғой, міне бір екі жыл болды. Дұрыс айтасыз, мен қазір ойлап жүрмін, мына өлікті 7 жыл сойып қонағасын үйде беретін, қазір 300-500 адам ресторанда, ертеңінде тағы апарып қояды. Енді бір қазір маған жүрегімді ауыртып жүргені мынау той болса жақсы, өлікке барып дастарханның бәрін ит талағандай талап әкеткені. Мен тағы бір пример айтайын. Неге айтамын бұны? 13-тегі бала қайтыс болды осы Астанада, құдама суға батып. Қайғылы жылап отырмыз,
Жетисинде мен отурдум, мен айттым, сорпаты күлөнө жерде иштеген эмес. Кайгы кой 13 деп. 44 жылында алып кетти. Сосын сурадым мына жактан жолдосум, мен сарқытты бурун. Үлкен той болса, 100-ге 80-ге жасын берсин деп бир эки курталат. Мен казир менин жасымдагы так отур койуп мен осы такылды. Bizim ansambirdim 5 adamı kayıp bitti keremet ayışlı. Sonun dastarkanda oturup biz de azamattar. Şeygal görtken çok. Bit bit bəri saldı. Sus men aytım ey bunu. Endi ölüp koyun jarat endi 70 köbe batır. A so jol men aytım an 13 tağı. Men kalay onu alıp üyge aparam. Men nemerim ölsün dep aparam da. Arım janı. Sonda arım go. Son aytsam bir joğa bu. Talağa laktır jüret tekke kıl. Ey eti yok problem. İyi ne yapar ama körsüsü var. Kaz biti batkan. Adam yok. Biz sırtımızdan kazak namışılmız. Dastarkanga dım bulması da bəri soğun salamız. Yeah. Ertengi karandan jeb oturamız. Kazı bunda da maqtanatın yok. Namına akşı yok boğup oturan azamattar. Köp. Bitip jürümüz bəri mədim. Bula qarsan karnın toğımız. Jağı. Endi bul. Bir сумдық күшәр ба. Мен бір өзім бір ойым байтпай, мынау неме 2023 жылы бір аруақта бір айтып еді. Онда айтқанда мен бір ақ айттым. Мәдениетті ашаршылық болатын шығар дедім. Мәдениетті. Бәрі тұрады. 37 емес. Ала алмайсың. Қасен 5 балаңа күніне 8 бөлкі алып көр. Білендей. Ол бір жағы. Sonun bəri noylayısın, itesin, bəlməyim, qımbat da batır, qımba batır, önləməy də azı otur indi, təvə bar deyə otur indi. İndi o şeydə jağağı... Onda mal qalğan yox. İndi yox bolsa restoranğa verir, anadan qalıb qoymayım deyə. Osuna kim, qanday bir tərtibke gəldirgə bola mı? Kim onu istəyir? Al indi, osuran aytayın, 2022 yılı aşıp qalsam, osu ülkö meşetti jinalıp bəri jağağı. Ne alıp, ülköndür, imamdar. Енді осылай сөзді қояйық. Жаңа дастарханда өзін керек дәмін қояйық. Сосын жарайды, сөз айтар онда тұрған жоқ. Құран оқиық, дастарханнан алмайық. Тұрсын, өйткені ертең анасы мен белгілі осыған келтіріп отыр ғой. Міне бір жыл болды. Баяған бір сәт. Алмасы да, малмасы да қазір қарап отырсың үстелде. Alma men bananı jemeyt. Burun tarasıp jeytimiz. Qol jetpeydi. Endi kaz qarasan qol degen bildi. Ananı abizan jeyt. Ananı bilmey bitti jemeyt. Sassın. Химия ғой олар. Организм қабылдамайды. Қабылдаса жей баласың ғой. А қазір екі көзімізде сол анау екі көсөге ішсек бір шай іш. Қазір бауырсаққа талысамыз. Сармайға талысамыз. Иә, дұрыс. Дұрыс па? Кеше жолдасым сармай сатып алды, мәс, мен не істейсің? Қазір мына сармай мен нан жеймін, свеж, ыстық нан алдым. Сондықтан енді айта берсін. Е, көп. Енді басымыз аман болайық. Айтарыңыз көп болсын. Иә, сіз сияқты, біз сияқты қариялар осыны қозғамасақ кім қозғайды? Әмин. Сондықтан әлі кездесемін деп ойлаймын. Әмин.